Бұл Бостандық ауданындағы жер үсті өткелі Әл-Фараби даңғылы мен Дулати көшелерінің қиылысында орналасқан көпірдегі қосымша құрылғы істен шыққан. Жергілікті әкімшілік бірнеше рет қалыпқа келтіріп жөндеу жүргізгенмен халыққа қажет жылжымалы жолды қирататындар оны тағы сындырып кетіпті. Бостандық ауданында 7 жерүсті жолы бар. Көпшілігі көлік жылдам жүретін Сайын мен Әл-Фараби даңғылдарында орналасқан. Бірақ жолдарды бүлдіруі тоқтар емес. Жарық шамдарын әйнектерінде бірнеше рет сындырып кетті. Өткен жылы 40-қа жуық әйнекті сындырып кетті. Алматыда жаяу жүргіншілерге арналған көпірмен жерасты өткел саны 117. Олардың 46-сына мүгедек жандар өтетін сырғымалы аппарат орнатылған. Алайда бұзақылар олардың 21-ін қолданысқа бермей жатып, істен шығарған. Баспалдаққа жапсарласа орналасқан қондырғы тек мүмкіндігі шектеулі жандар ғана арналған, және ол арнайы карточкамен ғана қозғалады. По поручению акима города. Қала әкімінің тапсырмасымен қазір істен шыққан жолдарды бас мердігер компаниялармен қайта қалпына келтіру қарастырылып жатыр. Бұл мәселе бақылауда. Адамдарға қаланың мүлкіне ыждахаттылықпен қарауларын сұраймыз. Қалалық автомобиль жолдар басқармасы қыруар қаржы тұратын жерісті жолындағы қосымша қондырғыларды биылғы жылдың алғашқы 90-ы біткенше қалыпқа келтіреміз дейді. Онда да қажетті заттар зауыттан уақытылы жеткізілсе, ал биыл қосымша тағы 5 бірдей жерасты өткелімен көпір салынбақ. Әмір Болат Құсайынұлы, Ялқын Жандашымжанов, Алматы телеарнасы.